Еліміздегі қысы қатал өңірлерде карантин талаптары күшейтілгені мәлім. Ал Түркістан облысында дәл қазіргі сәтте эпидахуал тұрақты. COVID-19 індетін жұқтырғандар саны азайып, дертінен айыққандарға тарартты. Алайда арқаны кенге жаятын кез әлі ерте. Бүгінде қауіпті індетін алдын алу шаралары қаншалықты қолға алынған, әріптесім Айдана Қуанышқызы тақырыпты тарқатады. Күншуақты өңірде эпидахуал тұрақты. 16 сәуірден бастап тамыз айына дейін індет жұқтырғандар саны 719 адамға жетті. Оның 234-і симптомды, 485-і симптомсыз. Ал қараша айында коронавирусқа шалдыққан 3 науқас тіркелді. Олар қазіргі таңда емделіп ауруханадан шықты. Бүгінде қалада сақтық шаралары қатаң жүргізілуде, дейді эпидемиологиялық қадағалау бөлімінің басшысы. Бірінші кезеңде бізде осы коронавирусты инфекциямен біздің енді көбінесе біздің қаламыздың сырттан келген жаңағы, яғни мына осы Түркістан облысы болғалы бері қаламызда жаңағы басқармалардан, жаңағы бірнеше басқармалардан келіп жұмыс істейтін қызметкерлердің арасында жаңағы көбінесе сол адамдардың арасында тіркелді аурушаңдықтар. Ол кісілердің бар жаңағы осы біздің қаламызда жаңағы қазір қаламыздың Түркістан облысының көркеюі мәселесінде жаңағы құрылыс нысандары жүріп жатыр ғой. Сол құрылыс нысандарында жұмыс істейтін жаңағы адамдардың арасында тіркелді. Қиындықтар сол науқастардың барлығы толық мекенжайларын көрсетпеді. Сол мекенжайларын көрсетпей соларды анықтауды біраз уақыттарымыз кетіп қалып жүрді, жалпы қиындықтарымыз. Ал қазіргі тәжірибеде енді барлығын жаңағы қандай емдік профилактикалық мекемелерді тіркелуіне байланысты сол бойынша тауып анықтап мекенжайлар көрсетілмесе сол емдік профилактикалық мекемелер арқылы тауып алып жұмысымызды қазір жалғастырып жатыр. Қазіргі таңда ауруханада тұрғындарды 3 топқа бөліп қабылдайды. Бірінші топта ересектер, екіншіде жүкті әйелдер, ал соңғы топта балалар ем алады. Аяғы ауыр әйелдер мен жасөспірімдердің иммунитеті әлсіз болғандықтан оларға ерекше күтім қажет. Сол себепті арнайы фильтр орнатылған палатада ем қабылдайды. Бұдан бөлек қалада орта жастағы тұрғындардың дені жаз кезінде пневмонияға шалдыққан болатын. Бұл ауру ұзақ емделетіндіктен науқастарға сауықтыру орындары ашылып жатыр. Жалпы Түркістан қалалық емханасында 75 аймақ бар, оның 15-і жалпы педиатриялық аймақ болса, қалғанның барлығы бізде жалпы тәжірибелі аймақтар. Яғни ол жаңағы туылған баладан еңбектеген кәріге дейін барлығын түгел сол мамандар қарайтын болады. Әр аймақта бір дәрігер 3 медбикемен қамтылған. Сол мамандар қазіргі таңда бізде мынау ауыл аралау жұмыстары деп айтамыз, соны күшейтіп жатырмыз. Яғни науқастарды үй жағдайында көру, активті түрде анықтау, табу, егер де қандай да бір сырқат белгілері басқалар анықталып жатқан жағдайда сол мезетте жаңағы анализ алу, ары қарай одан кейін емдеу сауықтыру бойынша іс-шаралар біз жүзеге асырып жатырмыз. Бүгінде қала тұрғындары пандемия кезінде аса жауапкершілікті сезініп, барынша сақтық шараларын қатаң ұстануға бекінген. Дәрігерлердің айтуынша, эпидахуал күрт нашарлайтын болса, ауруханалар да сақадай сай көрінеді. Науқастарға арналған төсек орындар мен өкпені жасанды желдету аппараттары жеткілікті. Оған қоса дәрі-дәрімек қоры да ақ халаттылардың бақылауында. Түркістан облысынан Айдана Қуанышқызы, Рауан Тастанбеков, жаңалықтар.